Халықты жұмыспен қамтуға арналған мемлекеттік бағдарламаларды әлі де жетілдіру қажет. Қазақстан коммунистік халықтық партиясы осыған дейінгі бастамалар ойдағыдай іске аспады және бөлінген қаржы дұрыс игерілмеді деп есептейді. Мәселен, соңғы 10 жылда осы мақсатта 750 миллиард теңге жұмсалған. Алайда жұмыссыздар саны азайған жоқ. Тіпті соңғы 7 айда жұмыссыздық 8 есе өскен. Өйткені еңбек пен жол картасы аясында ашылған орындардың дені жол жөндеу сияқты маусымдық жұмыстар. Яғни ол азаматтар үш айдай сол салада жұмыс жасайды, жұмыспен қамтылады, бірақ үш айдан кейін тағы да жұмыссыз қалады. Ондай жағдайлар болмау керек, сол себептен өндіріс орындарын аудан орталықтарында ашылу керек.